Биыл Жамбыл облысында ауыл шаруашылығы саласын субсидиялауға 18,8 миллиард тенге қаржы бөлініп, бүгінде 16,4 миллиард тенге игерілді. Жыл басынан бері саладағы жалпы өнім көлемі 309 миллиард тенгеге жетсе, 226,6 миллиард тенге инвестиция тартылған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында Жамбыл облысы әкімінің орынбасары Нұржан Нұржігітов айтты. Биыл мал басы саны өткен жылдың осы кезеңмен салыстырғанда 4,5 есеге артып, 4 миллион басты құраған. Нұржан Молдиярұлы жыл басынан бері 92,6 мың тонна ет өндірілгенін жеткізді. Ет экспорты 3,5 есеге артқан. Сыбаға бағдарламасы аясында 29 700 бас қой, 366 сиыр сатып алынған екен. Нұржан Молдиярұлы биыл 1219 дана ауыл шаруашылығы техникасы жаңартылғанын да жеткізді. Бүгінгі күні 40 мың гектарға сонымен технология енгізілді. Оның ішінде 31 мың гектарға тамшылатып, және 10 мың гектарға жаңбырлатып, суару жүйесі қамтамасыз етілді. Минералдық тыңайтқыштар, жалпы жаңа айтып кеткен 751 мың гектар жердің 277 мың гектар жеріне минералдық тыңайтқыштар бізде енгізілді. Қазір елімізде ауыл шаруашылық кешенін дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған ұлттық жобасы әзірленуде. Ұлттық жобаға сәйкес Қазақстанда 7 ірі экожүйе құру және инвест жобаларды жүзеге асыру көзделсе, оның 5-і Жамбыл облысында жүзеге асады. Сондай-ақ спикер Жамбыл облысы тұрғындарының тұрмыстық табысын арттыру пилоттық жобасына жүзеге асуына да тоқталды. Биыл жылы Байзақ ауданында Үлгілі ауылдық округінде, одан бөлек мынау Жамбыл ауданында Өрнек ауылдық округі және Жуалы ауданында Ақсай ауылдық округіне. Пилоттық жоба жалғасын тауып атыр. Одан бөлек келесі жыл 23 жылда республик бюджеттен қаражат бөлінген жағдайда біз қалған ауылдық округтерді осымен қамтамасыз етеміз. Спикердің сөзінше жалпы 8,5 мың тұрғыны бар үш ауылдық округтегі 1446 аула қамтылады деп жоспарланып отыр. Айгүл Пралиева, Ернар Сатыбалды, 77 News.